Казандағы саудадан қорытынды. Так, бүгін 19 сағат 1:30, түнгі 1:30 болды. Так, бүгін ең соңғы сделканы нисходящий тренд қылып аштым. Сәтті орындалды. Ең үлкен сделкам 15 доллар. Нисходящий тренд қылып аштым. Жоқ, 15 доллар. 13 доллар пайда кетті. Так, бүгінгі сделка осылар. Плюс. Шүкір өте болады. Әзірге. Так, еще плюс 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 31, 31 плюс 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 18, 19 емес, 30 шақтысы плюс. Бүгінгі қорытындысы әзірге плюс. Счетта 7 доллар. Негізінде ең басында 40 доллардан салдым. 40 доллар салып 150-ге дейін көтердім. Негізінде 10 долларын 13 долларын стрелять еттім. Басқа счетқа салдым. Общий қосқанда 163 доллар болды. 163 доллар. 163 доллар болады. Бұл бір аптаның подписканың қорытындысы. Осы әзірге жақсы, бәріңе сәттілік. Дұрыстап торговать етіңіздер. Жақсы четкі сигналдардан іздеп тауып, сол бойынша сигнал бойынша торговля жасап, әрдайым графикке мән беру керек. Ең бастысы графиктің бағытын қалай қозғалатынын бәріне мән беріп, сол бойынша торговля жасау керек. Осы сағат 1:30 болды. Ұйықтау керек. Бүгін 7-ші күн. 1-ші күн болды. Дүйсенбі. Бүгін дүйсенбі. Бүгінгі дүйсенбі күні торговля мировой биржа ашылады. Бәріңе сәттілік.